Ал кейбір жігіттер өзгелерді мінсіз мүсінмен емес, талғаммен таңдалған киім арқылы таңғалдыруға ниетті. Отандық шоу-бизнес өкілдері арасында бір ғана образына $1000 аса қаражат жұмсайтындары да бар. Олар кімдер? Жауабын тілшіміз анықтап көрді. Женгіз хан Момышев еңсенді серілер қатарын толықтырып жүргеніне сенімді. Талғаммен киіну үшін арнай мамандардың көмегіне де зәру емеспін, дейді ол. Себебі режиссердің өзі кезінде стилист болып қызмет атқарған. Өзім киіну білем, ал тренд қу, бірақ бір киімнің артынан қумаймын, өзіме не жарасады, соны сатып алам әрдайым. Бірақ мынандай тренд деп сонда ғана киіп жүрмеймін. Есесіне тренд қуғандар арасынан әнші Очоу табылды. Ең бірінші аяқ киімге көңіл бөлемін деген сері адам көркі шүберек екенін жақсы түсінеді. Сондықтан әдемі образ үшін $1000 қалтасын жоқартуға құлықты. Шамамен бір 250-300 мыңдай ақша кетеді. Сахнада жүргеннен кейін, елдің алдында жүргеннен кейін барынша аямауға тырысасың. Енді барлық жерде аямайды деген болмайды. Енді бір кейде өзіңе ұнайтын зат болып қалады, бір арзан зат болады, саған көңіліңе келеді, ұнайтын, соны аласың. Ал Нұрболат Абдуллин талғамының жоғарғы екеніне шүбә келтірмесе де, стилистердің кеңесіне құлақ асады екен. Камила Курбани деген жасағанбыз. Ұнады жақсы. Енді тағы да сол кісімен ары қарай басқа да бір стильдегі киімдерді көріп жатырмыз. Сән сарапшысының қолы тимей жатқан жағдайда Нұрболатқа мистериянстық деленге жүгінгені жөн болар. Себебі ол кезінде өнердегі әріптестеріне стильді киінуге көмектесуге әзір екенін айтқан болатын.